Тургенев көшесіндегі нөмірі 78-ші, 80-ші және оларға жақын орналасқан көпқабатты үйлердегі тұрғындар наразылықтарын білдіру үшін жиналды. Тыныштықтары қоқыс жәшіктерінің орны ауыстырыла бастаған сәттен бұзылған. Біз деген областной акиматқа халықтың несімен обращениесімен жаңағы хат жаздық. Сосын городской акиматқа жилищный инспекцияға өзім лично барып сұрадым. Неге мына контейнерный площадкаларды мына жаққа аударады, ана жерде орны жақсы еді, шамалы болса да үйлерден алыс еді, жаңағы шығарғанға да удобно еді, не деп бір жағында кепішпен қаланған әдемі болып тұрды. Потому что бұл жерде 9 үй шығарады бір жерге, ал мына мусорка қазір мына үйге тақап қойды, 10 метр 11 метр ма сондай. Халықтың мына жерде 2 бөлмелі үйлердің терезелері 3 терезесі де мына жаққа қарайды. Олар сквозной емес, ан жаққа мына жаққа жел соқпайды, тек мусоркаға қарайды. Кішкентай балдары бар, ауру жаңағы әжелері бар, ағайлары бар. Бұрынғы алаңы бұзылып, орта тұсқа жәшіктерді орналастыратын орны цементтен құйып қойылған, бір жақ қабырғасын тұрғызып, жәшіктерді қазғатар түзу ғана қалып тұр. Бірақ халықтың бұдан да қатты уайымы бар. Олардың құлағы босатылған орынға нашақорларды сауықтыру орталығы тұрғызылады дегенді шалған. Үш қатарлы ғимарат 240 шаршы метр аумақта пайда болады. Мынау енді Қазақстанда тұрып, мынау жерім тарлығы не ғой, ұят қой. Ертең мына балдар жүреді кішкентай. Бұл бір тұрып қалса тұрып қалатын зат қой өзі. Не деймін, сол балдар үшін не етемін? Басқа жерде болмай ма? Енді тап осы араға керек пе? Осы арадан емделе ма? Енді мына үстегі жоғарылары не ойлайтынын қайдан білейін? Иә, Құдайға шүкір, жастар балдарды көбейтіп жатты, сол үшін площадка керек бұл жерге. Кішкентай балдарды қайда сүйрейді? Сол үшін біз сұраймыз. Площадка балдарға істеуге бұл жерге наркоман болу мүмкін емес. Я бұл деген ең болмаса нәнде жер емес қой, өзі кішкентай жер. Ал енді наркоман болса балдарды қалай жүрді бағады? Онсыз да шықты алып кетіп жатқан жоқ па балдарды? Сол үшін сұрайтынымыз бұл жерге ешқандай наркоман андай үйлер салынбасын. Сен үш үйде ұсталатын, мен екіде тұрамын. Қандай мен маған жақсы ол давление, күлке жұрттың бәрі. Сол үшін сұрайтынымыз бір жерге детский площадка істесін, бөтен наркоманский үйлер бізге керек жоқ. Мерей пәтерлер кооперативі төрайымының қолында құжаттар жүр. Қоқыс жәшіктерінің орнын ауыстыруға рұқсат берілген. Тургенев көшесі нөмірі 78-ші үй тұрғындарының сұранысына осындай жауап келген. Алайда бұл жерде қандай да бір құрылыс жүргізуге рұқсаттың бар жоғы белгісіз. Бұл жерден ондай салуға болмайды бізге. Неге десеңіз, мен өз подъезімде 12 бала бар. Өзім үйімде 3 балам бар. Көршілердің 4 баласы бар. Бәрі осы жерге шығады. Ондай жер мұнараға ондай салатын болса, қаншама адам келеді. Ертең анау инесі бар, анаусы бар, мынаусы бар. Мына бұдар жақсы емделер. Мен оны қарсымыз, емделу мүмкін, емделу керек одаларға да. Бұдар ертең шыққаннан кейін үйлері тонауда мүмкін. Бұдар жетіспеді ғой енді, жетіспегені. Басқа жерлер бар шығар енді салатын жерлер. Сондай жерлерге салу керек басқа жер. Мына үйдің екі ортаға бала шаға мына жағынан да шығады, мына жағынан да шығады. Мен тек бір подъездімде 11-ден 12 бала бар. Бір подъезд мынандай балдар. Ертең олар өседі ғой. Андарды көреді, келіп жатқан, шығып жатқан. Олар келіп кетсе екен, ана жерге барып отырады, мына үйдің артына анараға отырады. Олай болмайды ғой. Мен өзім қарсымын айтып отырмын. Біріншіден, қоқыс жәшіктері мен ғимараттың арасында сәулет құрылыс нормасына сай 20-25 метр алшақтық сақталуы тиіс. Ал қоқыс жәшіктері Тургенев көшесі нөмірі 83 үйден бар болғаны 10 метр алыс орналасады. Екіншіден, үйлердің арасынан тіпті қала ішінен медициналық оңалту сауықтыру орталықтарын тұрғызуға заң қарсы. Мұндай мекемелер үшін жер қала сыртынан беріледі. Қалалық сәулет және құрылыс бөлімінің басшысы да осылай дейді. Ал тұрғызылатын нысан шынымен сауықтыру орталығы, бірақ нашақорларға арналған емес, деді Таңат Шегебаев. Бірінші этажда косметология, жаңағы сумен емдеу процедуралары бар кабинеттер. Екінші этажында жаңағы фитнес кабинеті, фитнес залы және жаңағы денсаулыққа пайдалы тамақтану сондай процедуралар. Нашақорлар бойынша енді кімнің шығарып жүргенін білмеймін, белгісіз. Бірақ ондай ешқандай нашақорлар, өздеріңіз білесіздер, нашақорларға ол арнайы қаланың сыртында тағайындалған диспансер болады. Наркология дейді.
Сондай-ақ ғимарат үш емес екі қатарлы болады. Иесі нысанды тұрғызу үшін халыққа қызмет көрсету орталығынан сәулет жобалау тапсырмасын алған. Енді құрылысты бастауға рұқсат күтіп отыр. Рұқсатты қалалық сәулет және құрылыс бөлімі береді. Рұқсатты бермеуге де еш негіз жоқ. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Алексей Оразов, Тәулік.